ATV SHOW, ATV SHOW, ATV SHOW, ATV telekanalında ATV SHOW. Assalamu alaikum ATV telekanalının aziz ixlaspendleri, qadirli tamasha köylüler. Alda kettirgan жаңа жыл bayramı barchaga qutlu mübarek bolsun. Жыл жумағына қарай ATV телеканалы барынша sizlerге қызықлы нәрселерді, қызықлы көрсетулерді істеуге әрекет етіп отырмыз. Әлбетте бүгінгі көрсетуімізде sizге жүді қызық болады деген үлкен үміт һәм сеніміміз бар. Себебі бүгінгі көрсетуімізде мейманда ешқандай сөзіне фильтр қоймайтығын, хақиқатты-хақиқатлай айтатығын, шынлықты-шынлықлай айтатығын Қарабақсан Республикасына қызмет көрсеткен артист Мирадин Абдуллаев, яғни DJ Miran. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бәрше ATV телеканалын көріп барушылар. Көргеніме қуаныштымын сізді. Аға, енді сізге бір нәрсені алайық. Сіз телевидениеге масласып, бір әдеби тілде сөйлеуім шарт емес. Өзіңіздің тіліңізде сөйлей берін, бізге сол керек, еркін. Бірақ одан үлік тауып береді ау, бірақ. Қоласы алдыңғы көрсетуіміздің өзі біраз сыпсыңғаплерге себепші болған. О, Миран қатты айтыпты, Миран қатты айтыпты деген бүгінгі көрсетуімізде енді бірақ одан да қаттырақ сораулар таярлап келдім. Біз таярмыз, сіз бастасаңыз, біз ары қарай алып кетеміз. Сол алдыңғы көрсетулерімізде концерт деген теманы қозғадық. Дәслебеден жеңіл сұралардан басылай берек. Не болды? Концерт күзде қойылу керек еді. План бойынша, реже бойынша. Енді бұл жерде біз әртүрлі себеплерді қойымыз мүмкін. DJ Miranның өзі әрекет етпеді. Болмаса сеніп отқан адамлары пәнд берді. Болмаса өзіне қош шықпай қалды. Ямаса бір нәрселер бітпей қалды. Қайсы себеплерді айтамыз? Енді айта берсек, оның бәр себебін айтып отыруға енді оған бірталай уақыт кетеді. Бір жағынан біреулердің құйрығын басып алдық па, енді сол бір сондай бір айрым себеплермен концертімізге рұқсат берілген жоқ. Және де өзімнің командамам подвайт еткенде қалайда бір профессионал дәрежеде сондай концерт ұйымдастыратын өзіме команда жинап отырман. Сондай әзір тапқандай болдым. Сол кездері әйтеуір сондай бір жағдайлар шықты да, өзімді де уже біреу пәтін қайтарса, ары қарай аяғын тартпай қалады ғой. Сондай болды, содан кейін концерт берілген жоқ, бірақ сұраушылар көп, қалесе ностальгия концерт сұраватқандар көп. Бірақ ниетінен қайтқаныңыз жоқ еді? Ниетінен қайтқаным жоқ, енді құда қалесе осы 2024-те беремен деген ниетім бар, себебі сондай бір жақсы бір инсанлар келді, искусствоны түсінетін. Енді қолап қуатлайтын шығар деген біздің үмітіміз бар. Енді қалай ойлайсыз, поколение дейміз әулет, қайсы толқын емаса қайсы әулет келуі мүмкін концертіңізге, келең жасы үлкендер болып кетпей ме? Яқ, мен ойлаймын, ностальгия деп айтатқан болса, сол мен шыққан дәуірімдегі жас өспіріміп, азыр енді үлкен кісі болып жатыр. Сол поколение келеді деп ойлаймын. Мүмкін одан да жастар келуі мүмкін, 7 жастан, 70 жас деп айтпай қойдың, 7 жастан бір 50 жасқа дейін келуі мүмкін деп ойлаймын. Қазір өзіңіз тойда жүресіз, кейде енді көшеде мейлі әртүрлі бір қызмет көрсету орындарында көрсіп қаласыз. Жастардың сізге деген бір ықыласы қалай? Расын айтқанда, мен Алматыдан келгенде даже көбісі мен ұмытып кеткен еді. Яғни айтқанда, уже Назерден сәл шетке сырылып тұрғандай болып түйіліп жүріп еді. Сол ұр сезілді. Қазір құдайға шүкір, кепкілар басып есекте, маски кейіп жүрсекте де танитын болды. Бұл енді әрбір іс әрекетімізден, яғни творчествамызды жалғастырып жатырғанның эффектін, яғни айтқанда соның бір жемісін алып жатырмыз. Жаман емес, басынан ол құда қалесе алға қойған сондай бір жақсы бір планларым, жақсы бір проектерім бар. Бір Алланың көз зуыса, құдай қалесе, сол әмелге сатты ойлаймын. Өзіңізді сыртлай, әм жақыннан жақсы білеміз. Қаттыға сол қосқыларды ісілеуге әрекет етіп атырсыз. Негізі мақсат қандай? Мәселен, әзір мейлі хит болсын, мейлі хит болмай қойсын, бірақ дегенмене шығарған әрбір қосқыңызды әтібәрден сыртта қалып қойып атқан жоқ, бірақ бір үлкен хит дәрежесінде жетіп атқан жоқ. Бірақ сіз еле тоқтап атқаныңыз жоқ. Алда қандай темп деген атқан болсаңыз, әзірде сол темп. Мақсат қандай? Maqsad deganda baganaqday nazardan chetda xaludan har bir qo'shiqchi qo'rqadi deb o'ylayman, biroq endi men lishni o'zim qo'shiq chiqarmasam da endi Xudoga shukr deb aytayin, mening burungi jang'i jinagan abrayim meni yiligidan bag'adi deb o'ylayman. Sebebini aytganda baribir qanday qo'shiq chiqarib, burungi qo'shiqlarim meni to'yga chaqiradi, burungi qo'shiqlar meni konsertga, ulkan nilerga chaqiradi. Жаңағы Ташкентте енді бір ұстаз санаткарлар бар ғой. Солар да айтады ғой, не қылсаң шығарып шығармай қой, сен уже болды печатсаң деп. Сол печат, бос печатман деп ойлап жүре бергеннен қозғалғаным жақсы. Құдай Тағала талант беріп қойыпты. Қолым бар, аяғым бар, ойым бар, ойлау пікірім бар, талантым бар дегендей, солдың үстінде қазір көп жұмсалып барып жатқан. Енді қосық көп. Бірақ менің шығаратын, менің негізі өзіме ұнайтын затларды бияқтың несіне тура келмейді, себебі мен ойым олма басқа жақта. Бірақ сонда да айтады ғой, заман саған бақпаса, сен заманға бақ дейді ғой. Соның үшін осы қазір жастарға не ұнап атқамаса, сол жөнін істеп отырман. Бірақ негізі менің мақсатым басқа, өзімнің стилім, басқа жөнелісім бар. Sonu haydadan alp şuğun neyiz benim maksadım. Hazır da kalay halk düşünbe kalığı mümkün be, sizin isteyeceğiz atınızı ne için islemeye atırsız? Halka onamay kalığı mümkün be, yamasa sel yersirek stil mi ol? Yersirek stil, bırak şimdi aytanda ozattın vakti kep durgan joqta hazır. Hemme davr deydi go. Misalga mına 80-70 hazır kep atırgan qo'shiqlarni budan men 99-20 yılı gruppa basıp aytib tastağanmız bu stillerdi. Кезінде хит болды. 20 жылдан стиль қайтып келе береді негізі. Бұлар правиласы сондай да. Енді мен ойлаймын, менің өзімнің ұнататын жөнелісім, өзі уақыты бар келетін. Сол үшін адам 80-й ностальгиядан уже по-любому шаршайды. И ана стиль қайтадан келеді. Өзі даже киімнің модасы да солай, білесіз. Баяғы заманда қала-қала моды өт, арадан бір 20 жыл өткен және қала-қала моды өт, қайтадан қала-қала ешкім кимейді, шалбар мәселесін айтып отқанда. Стиль да сондай, музыка да сол стиль қайтып келе береді. 20 жылдан кейін және сол стиль қайтып келеді деген. Өзі не дейді, бумеранг дейді ғой. Жизнь бумеранг дейді. Сол үшін бізде стильден шаршамаймыз, заманға бағып жүре берейік. Өзіңіз дөретушілік басылаған дәуірдегі қосықшылармен салыстыратығын болсақ, әзір дөретушілігін тұрақлы түрде алып барып атқан Мақсат Өтемұратов және сіз Қуат ағамызда дерлі қосықты ісілеп басқа біреуге беруге өтіп кетті, арасында өз үшін арасында ісілеп атырып тек. Қуат достым, қадырдан бой, енді мен хәмеше студияда сырласып, біраз біздің қосыларда аран жүріп білет жазды. Ол өзінің дедіндегідей затты шығармай атыр, дедіндегі затты шығармағаннан кейін ол сонда да әрекет қылып атыр ол. Бірақ дегенмен ол да сол ситуация, бая қосықларың жақсы еді. Аспанда қара бұлттар, сондай затлар. Енді бізде печат топ қап қойғаннан кейін, егер мен тазадан шыққанда, мен жарып шығатын едім. Мен уже адам болдым, мен печатпа, мен все уже анандай қап қойдым да, адамлардың ойына баяғы Дон Жуан келе береді мені көрсе. Ол сен мың қосық шығара бер, бәріп ана болды, ол печат болып қанып көріп, ойлып қап қойған затта ол. Енді қайтадан олардың кеуіріне шығу үшін, мысалға, жылдар давамында бір қосық жазып, қайта-қайта ойланып, мысалға бір үйлі адамды әкеп қойып, естіп, мысалға, үйлі адамның 30-40-ына ұнаса, значит, нормальный. 10-ына ұнамай қалса, деген, елі 40-ына ұнамай, 10-ына ұнаса, онда өтпейді деген. Енді азыр социал тармақларда TikTok деген зат білесі шығып атыр. Сол бізге қатты мақұл түсті. Бір қосықты тастап көреміз, оған ақша шығарып, оған вложение қылмай тұрып. Өзі хақиқат шығарып біледі, нақ осығын өте ма, өтпей ма, өзі сүй жердегі аудитория сен уже, не дейді, экзаменіне өткізіп біледі қосығынды. Енді құда қалесе, TikTokқа жұмыс істейміз деп отырмыз, бізде де жауып тұрса да, соның әрекетіндеміз. Миран аға, сонда инсалар бар, бұл өтмішіменен көп мақтанатығын, өтмішіменен мақтанған меніңше жақсы жағдай емес. Бірақ сіздің бір өтмішпенен көп мақтанып атқаныңызды білмейміз, көрмедік. Енді азылап-азылап болады жа, бір өтміш сірі ойлайды ғой адам. Бірақ қалай ойлайсыз өзіңіз? Өтмішке байланып қалған адам емессіз бе? Yok, mende bir prinsip var. Bunlar endi o'ylaydim, bilim, bayaqdan yosh edim, qanday-qanday etib. Hozir ortga qaramayman. Ortga qaradimmi, bo'lib to'xtab qolasan. Tek oldiga qarab bo'lgani mening maqsadim o'dan da beter. Sozatni istedim-ku, nega boshqa zot istay qo'limdan kelmayman. Shuning uchun umid uzilgan yo'q. Xudo xolasa, endi yosh kelyapti, uje keyingi vaqtlari qo'limda uzayib o'tiribdi, uje ko'p zatlarni o'ylab planlashtirib qo'ygan. Ya'ni de menda bunday zat bor, nazatni istayman go deb o'ylanib, paka basim qatirib yuraman degancha so'zatni boshqa bir chiqarib beradi. Sonda zatlar ko'p bo'ldi. Shuning uchun men o'ylayman, o'ylanmay basib yurib deyman. O'sha o'yinni o'ylanaman degancha tavogach ism bitiradi degan. Buni studiyaga berib, na step stop kerak, naqara, nada ideyam bor deysang, ha degan yaxshi, bas to'g'ri so'z stil, so ideyani boshqa joyga, ya Qozog'iston, ya boshqa joyga so'ni mening o'ylaganimda to'chkisini chiqarib turadi-ku. Shuning uchun kerakli vaqt, kerakli yerda paydo bo'lishi kerak. Keldimi ideya, arasini so'zbay istib tuta kerak deb o'ylayman. Жаңа пікірлеуге көшіп отырғаныңызбен құттықтаймыз. Ойланбай істейтін болып отырған екенсіз, ендігіден былай. Енді сізге келсек, сол біраз инсанлар саған сізге пәнд берген болып келеді. Dostlarınızın içinde de negizinde dostu köptü, javob olmaz deydi. Sizin dostunuz köptü, düşmanınız köptü. Rastını aytsam, özümde bilmey qaldım hazır. Birovga bavuruna basıp jaqin tartasan, aytır. Endi men odan birovga misalga süytip, odan bir dam etip, erteng bo'lmagan qaytib yaxshilik qiladi degan o'yda emas, prosta bir so adam, so inson uchun bir yaxshi inson bo'lib qalayin deb harakat etsang, keyingi vaqtlari sonda zatlar ko'p bo'lib turibdi. O'zing o'zingga dushman bo'lib nagli düşman bo'lib chiqa qoladi. Izimde men yomon bo'lib qolaman, biroq jemi-jemiginde bulay qaraganda o'zi asoznomat etadi u odamning, o'zi neprav ekan. Biroq baribir ham ana hujdan degan bor-ku, jibermaydi u. Shuning uchun keyingi vaqtlari shakirdda chiqarmaydim bo'ldim. Qo'ldan kelgancha hech kim meni aralashmaydim bo'ldim. Sebebi so'zatni tushundim. Личный таныс, личный араласу ол өзіме қаттыға пәнд береткенін білдім. Бұрынлар хамеге құшағымдашып, хамеме араласып, жақсы болып кете беретін мен дез. Бұл өмір сабақлары ғой, адам өмір көп затты үйретеді деген. Енді бірақ айтады, енді 1000 болғанша 1000 достың болсын деп, достыңнан дос бар дегендей, қазіргі заманда бір сапалы достың өзі қалмады деп ойлаймын. Бір сен үшін тұрып беретін, басыңа үссе сенің жаныңда болатын, senin qo'sing hit bo'lmasa, sen qasında jura alatin. Sen qo'sing hitpa, sen qasında o deb yuradi. Bayağı aytdim-ku intervyuda. Hozir hitga qarab qatnasadigan zaman, hitga qarab, podpishkaga qarab qatnasadigan zaman. Men kelganimda, men Almatıdan keldim, 0dan boshladim kelib. Birovlarga zvonib o'taman, sal endi qiynaladi-ku kelgan adam. Hamma qashadi mendan. Oldin o'z mashin ko'ligimdan kelganda hamma menga jahillab edi. Просто маған бұл сабақ болды, өзімше бір көрейін дедім. Мен келгенде көбісі менен қашты да. Даже телефонлардан а деп мысалы ойба деген адамдар. Енді уже hareket етіп, азғантай бір Instagram'да подписчиклер жиналып, азғантай бір қосықларымыз неге шығып, тойларға спрос болып, хаме біліп басақта іздеп басылап жатыр да. Мен сол үшін нөмірлерімді өзгертіп, администратор алып, желательно таппаған маған тыншылық керек уже. Сол үшін бос кезімде телефонларымды өшіріп, тыныш, творчествомен, кешексіз берген кітапларды оқып шығып, керекли куплетімді алып, сондай бір музыкамен айналысым келіп отырды. Көркем өнерде белгілі бір орталар бар. Өзлері қатынасатығын, мейлі бір 3 адам, мейлі 4 адам бір дос екені сол социал тармақтардан ақиямаса өмірді көргенімізде білініп тұрады. Бірақ сіздің бір қайсыдыр бір қосықшымен немесе қайсыдыр бір көркем өнер уәкілдерімен біргелікте бір затларды іздеп жақын жүргеніңізді еш көрмеппіз. Сол низамлық па, сол принцип пе әзір сізге дос керек емес маған деген? Менің айтып отырғаным ол мына искусство қызметкерлеріне қатынасы жоқ. Бәрімен жақсымын, ешкімменен бір жаңағы бір ырылдасып, ешкімменен семейлікке барғанымыз жоқ. Мен искусстводан тысқары достарды айтып отырмын да. Өнердегі достықларды. Өнердегі достықлар көз тимесін барыс келіс қылып, бір-біріміздің той садақамызға барып жақсылықта араласып жүрміз. Бірақ не дейді, мен сізге қалай деп түсіндірсем екен, бір жаңағы бір барып, жаңағы жалпылдап барып деп, мені араластырыңда, мен мынандай қылайын, мен deb aytqim kelmaydi, uzatmagan kerak emas. Sebebi men o'ylayman, o basib o'tgan joylarni qachon basib o'tdim, so'nishni menga olib qo'yib uzat. O'zaqlar o'zi menga qiziq emasda. Meyli mirat etse, chaqirgan yerdan qalmaymiz, baqirgan yerga bormaymiz, deyman. So'nishni sizin Jo'xorda aytgan shogirdlar to'g'ri aytgan so'zingizga o'tganda de bir sizga bir Ibrohim Yusupning bir kuplet bo'lsa uni aytib berib edim esingizda bo'lsa. Üç kushuk saqladim sada gezimde, targ'il ko'pek bo'ldi tumsig'i qasqa. Ulg'aygan so'ng tislab oldi o'zimni, endi sert aytganman it saqlamasqa. Tap sol bo'lib turibdi. Endi shogirdlar muqbilmay qo'ysin, bar ishinde yaxshi shogirdlarim var, o'zi biletlar o'rni var, masalan. Aytur, jolumda kesib o'tib atgan yo'q, biroq nani moment şala şakırt deydi o. Bası-baslam уже izi tushingenden he degenden уже onda belgili bolat ondalar. Endi sol uchun bir aniq mağan usunislar ko'p, mağan ustazlıq etin, men shoshib ketemen ananı ko'p ne. O deb уже mağan ana balanın, ana mağan yazıp turgan ya qızdın, ana balanın уже men kartinasını ko'rib turaman da ertengi. Buna yerdim manda уже потом что мен сөз атты алдын көргенмен, сосын мен ана балаң уже өзгеретін біліп отырамын да. Сосын со история қайталанбасын, кейінге қарап душман болып қалмайын, лучше дистанция ұстайын деп. Көп болды менде ондай. Миран аға, менде бір қызық сұрау болып тұрды да. Өзіңізді білеміз, сізбенен неше мәрте ислестік, бір дастурханда да отырып көрдік. Бірақ біз сіздің бойыңыздан бір қияниеткерлік пазилет деген затты көзіміз көрген жоқ. Бір сіздің үйренетұғын бір еркекше характер бар. Жа айтып отқаныңыздай тұрып бергенге тұрып беремен деген өзіңіздің сондай низамлығыңыз бар. Бірақ өзіңіз айтып отқандай өмір бумеранг деген низамлық бар да. Кімге не қылсаң өзің сол қайтады деген низамлықтар бар ғой. Сізге пәнд беріп отқанлар көплігінен менің ойыма келіп атыпты. Сол низамлыққа қарайтын болсақ, sonda Miran ağanın özde birovlarga pand bergenbe degen zatlar kelip atır. Durus, biroq bumerang degenden keledi. Men istesken adamlarım boldu. Kudayga şükür, eligi deyin birgemiz. Mesela Kenes Bay Zare dempinden biraz istesdik. Eligi deyin katnasamız. Rahat Nurgeyip var ustazım. Oşu ağanı bulup, tuzkanday bulup ketkemiz. Biroq negadir, может, bu жерде олардың да айыбы жоқ шығар. Мүмкін менің бослығым, мен кейбір қосшыларды білемін, шәкіртлердің керек болса ұрады, керек болса сөгеді, таяғам жейді. Бірақ сонда қатты қол болған, бірақ соларды сыйлап жүреді шәкіртлер. Менің бослығымнан шығар деп ойлаймын озат. Мен көшеде басқа затқа мүмкін болса мен шығармам, бірақ шәкірттеріме босқанда досымдай болып, жорымдай болып сөйлесіп кетемін, олар қатты арқа сүйіп кетеді. Даже өзімнің кіттай жігіттерім, деп сөйлеп басады, кіттай жақсы сөйлесіп кетсең. Бұл практика ғой, қарап, қызық көріп отырамын да, өзім негізі кейде сол бір сондай сөйлесіп, не ғана қазір мен мындай көрейінші дейін, точно сол ойлаған затым келеді. Сосын мен ойлаймын, мүмкін жаңағы ұстаздардың, кейбір ұстаздар бар, шәкіртлерінен қатты қол болып жатқан. Оларды дұрыс та деп, дұрыс шығар деп те ойлаймын, дұрыс емес деп ойлаймын. Әркімнің өзінің еркі, мысалға, қазіргі заманда бір-бірінің бақырсын, бір-бірдің затын көтеретін заман емес. Мен бірақ сол затқа мен де хайран қаламын. Не үшін мен ол затты істемедім ғой, неге маған ол зат болып жатыр деген. Мүмкін менің айыбым шығар. Білер білмес болған шығар, яқшы мейлі. Біздің ұстаздар қатты болды бірақ. Рахат аға деген өзімнің ұстазым бар. Ол деген, ол даже деген қаңғыру, жаңағы мен дискотекке баруыма қарсы болып, контроллап, ол қатты ұстады да мені. Ұстазыңыздан таяқ жеп көрдіңіз бе? Ұстазымнан таяқ жеп көрмедім бірақ. Оған дейін барған жоқ. Енді әзір Миран аға, сіздің айрым сөздеріңізден аңлайтұғын болсақ, және сырттағы бір-екі кәпілерден білетұғын болсақ, жас уақыттағы Миран жерлі болған. Есауан болған, есерсоқ болған. Бірақ сізбенен, сол Алматыдан келгенден кейін таныстық сізбенен. Хәттекі сол уақыттың өзінен де әзіргі дәуірге дейін біраз өзгеріс бар да сізді. Hazır bos, расында да бос болғансыз, hazır сіз жұбассыз. Бұрынғыдай қызбалығы жоқ. Енді бұрын андай зат бар еді, мен жаңағы ақырын ойлаған қаһарман болмайды деп баса беретінбіз ғой. Бірақ ақырын ойлайтын жерлерім болады екен да. Енді менің өзімнің ойлаған целім бар, менің ойлаған мақсатым бар. Соған жету үшін мен уже өзгеруім керек болды. Еш конфликттен қашаман, ешкіммен ұрыспауға әрекет қыламан. Мен күшім жетеді, мен білемін. Бірақ олар ойлайды, мен ой kandil basılıp kalan, onday olup kalan dep. Bırak men közüm jettipti. Olar men olardan korkatın jerim de yok, başka zat da yok. Sütüp oylap jüre bersin. Bırak aldıma koygan maksadım var. Sol üçün men kolumdan kelgençe hiç kimmen konflikt istemey. Özüme özüm torçma menen şoğlanıp jürmen. Olum alap aytkanda maksat. Bozırsta var da jane. Bozırst bolgan adam katty oylanatın bolat. Çege çıktınsa? 40-qa. 40-qa? Hazır qarap otqallar aytıp otqan şar, an baslauçu baladan jas kölüktür boldu. Ya, onday şa mense körgen adam, bileten adam bile alat, birak men köp adam aytat, jas körün 93 beret, 90-90 yıl beret magan. Misal bolup kalat TikTok'ta keylep oturganakta 90 yıl beri, 95 yıl bergenler ham boldu. Siz 95-siz ba dep. Қуанасың бір жағынан, енді бәрі уақыт өзін алады ғой. Қартайып кетті деп комментария жазатыла бар. Комментария оқымаймын, бірақ маған соны інілерім скриншот қылып жібереді. Қартайып кетті деп. Тап сол адамдар өздері қартаймайтындай. Терминатор емеспіз ғой, бір тұрыста тұра береді. Көз тимесін, енді бірақ ол жағыңызға да өсетуге болады. Қазірдің өзінде айтқан адамның дұрыс айтқаны сол 90-ның дөңгелегінде, 90-ның бер жағында. Енді бұл бізді тамашалап отырған инсанлардың ойына Миран бір жердің басылығы ма деген зат сыра келеді. Алдымызда тұрған сонша затлар. Бірақ енді мына жердегі затлардың қалем деген затлармен көп істеспейтін шығарсыз ағасыз. Неге өзің көзіңмен көрдің ғой текст жазатынды қалемдерді алып өшіріп тастап. Енді келең бұл жер туралы да айтып кетейік. Бұл альянс. Альянсқа сіздің не байланысыңыз бар? Сіз бұл жерде басылықсыз ба? Ya, men bu жерде басылық емеспен, бірақ Жақсымұратов Бақтаға өзімнің ағам, негізі, сол жердің басылығы маған осындай мүмкіндік жаратып беріп қойды. Інім, сол жерде творчествоңды жаз, сол жерде өзіңнің клиенттеріңмен сөйлес. Қандай шариат болса, мен саған жаратып беремін. Сен сол жерде свободно, әрқайым өзіңнің жұмысыңмен шұғылдан деп маған тапсырып қойды. Басқа да бұл жер көп тармақлы жер, енді айта берсең үлкен не болып кете ма, бірақ қолымнан келгенше әйтеуір осы жердің қызметіндеміз, осы жердің коллективімізбен әмеше осы жерде ауқаттанамыз, ойласамыз. Бұл жерде музыкантлар еместі жақсы жері. Пікіріңді айтып, олармен ойласуға болады, олар өздерінің мнениясын айтады. Музыкант адамдар о жақсы дей береді, бірақ бұл жерде хақиқи анандайлар бар да. Не дейді, науың болмайды, кеуеліңе қарап отырмайды, олар халық, олар болғаны. Халық деп соларды білемен, сол үшін мен именно осындай коллектив іздеп жүріп едім. Енді құдайға шүкір таптым, солармен ойласып, творчествоны ойласып тұрамын кейде. Олардан, халықтың несін солардан сұрап аламын да, не зат болмай жатыр, не затты қате жіберіппен. Олар айтады, олардың айтқан, халықтың айтқан болғаны. Сол үшін сол жерде жұмыс істеп отырмын, өзім әзір уже бір жылдан өтті альянста. Енді бұл жерде жаңағы басықтай отыра бермей, азғантай сізді бір кофеге мұрат етейін. Кофе ішіп тұрып сөйлессе қалай болады? Сіздің қолыңыздан ішкен кофе сәл мазалы болады сізді. Мына біздің балқылар. Балыққа қызығасыз ба? Мен өзі қосқа айтпай тұрып базарға балық шығарып сататын едім. Арзан алып қалып қымбат сатып, тудырып, көбейтіп. Мен хоббиім, негізі аквариум деген. Мен жақсы көретін балықларым, суматранский барбос, соми, гурами. Бұл затты мен жақсы түсінемін, өзім балық қатты жақсы көремін. Бұлардың жағы тудырып, көбейтіп. Елі есімде, балалық кезінде мамам ұрсатын еді. Ай, компыны бүлдірдің. Бір компты толып тұратын еді. Не бір жасы көрлер кеп, менен сол сатып алатын еді. Мен базарға шығарып, балық саттым. Оны білетілер бар. Мен негізі балықшылардың, азыр ол кездегі балықшылар қалмаған шығар, санаулысы қалып, балалары білет. Бірақ мен базарға балық шығарып саттым сол кезде. Қосық айтпай тұр. Қосық айтпай тұр. Бұл 2000-ші жылдың. Яқ. Ол деген мен айтайын 97-96 жылдар болған уақыт. Охо, біздер туылған жылы. Базарға шығатын ек, балық сататын ек, қорым ұстайтын ек, көлге барып. Сол кезде жаңа қалталап, бұның несі бөлек, бұның құмары. Елеге дейін. Сөйтіп бір әжіняздың қосығындай бір кесе шай үстінде бір сұхбат қылайық. Өзім алайым мыналарды. Aldınғы интервьюімізді китайский той атқанда айтып едіңіз. Яғни ешейін тойлар, пәленшен шақырып бер, ямаса Миран кеп кетсе, бірге қос айтып кетсе дегенлер туралы нәтижесі болды. Нәтижесі бір 15%-20% нәтижесі болды сол интервьюдан кейін. Одан кейін де өзім жаңағыдай өзіме деген доступты азайтып тастадым. Екі администратор алып қойып бара қазір. Өзіңіз білгендей, SMS арқалы, я бірде телеграм ашып қойыппан, телеграм арқалы, срочный керек адам болып өзіміз оны кететін, сондай дәрежеде болады қазір. Ең жаманы, өзің ешкі пәлен-пәлен қосшылардан қатпесе дейді та. Енді, ал мен өзім барсам, болмайман десем, және де көп болсын деп не қылады, ал мен айтып, барына қанағат ете бер. Сондай затларым болып тұрады, кейде өкпегене деген болады одан да. Жақынларымызда болады, сондай арамызда бар сондай адамдар. Инстаграмда еркін жүргізетін инсалардың қатарына кіресіз. Инстаграмда жоғарыда айтқаныңыздай біраз подписчиклер, ағзаларыңызда бар. Енді реклама қылып бер деген нәрсе бар. Қалай ол? Енді оны созат тойдың темасынан әстен шетке шықсам, енді рекламаның темасы басыланды, история сал жібер, реклама қыл жібер деп. Енді қиналмаймын, енді қадырналарға бір зат көтер, керпіш көтер деп атқан жоқ, қолымнан кесе әйтеуір салып беремін историямды. Бірақ лентаға сол олдың гонорарларын бәрін шығарып қойыппан. Ол жерде де айтылады, о, мен ол инстаграмды подписчик көбейту үшін менім қанша терледім, ол менің аудиториям. Бір заттар болады, бір заттар мысаға салуға болмайтын заттарды кейде қиялмай ілтимас деп неғыла бергенден кейін жасыл көң басын ептіғаннан кейін кейде рекламасына түсіп беруге тура келеді. Бірақ условия қоямыз, ертең мен жауап бермеймін бұл затқа. Ертең және бұл зат болсын, білмейміз ғой енді. Сол үшін кішкене оны ойлап біргесіп, ертең күні өзімізге де зиян тимеу үшін соны осторожно істейтін болдық қой кейінгі уақытта. Жағдай, мен гамбургер ашып едім, сізге гамбургер жіберейін деп едім, айттым ба, айтпадым ба, білмеймін, бірақ ол историяны. Мен жаңағы лаваш ашып едім, бір лаваш жіберейін деп едім, историяңызға қойып берің, ау мен оның бәрін деп, әкел, ау әкел жейін деп, жеймшілік емес пе, ғой. Енді бір сондай қадірді адамдар болады, действительно мазалы нелер болса, енді оң болсын жора деп историяға салып, міне менің досым мынандай ашты деп салған, ол ағайыншылыққа жатады енді. Бірақ жағдай танымайтын адамдар жібере берсең, оны жеп сала берсең, ол қайдым енді қалай болатын. бірақ ол затлардан сәл аулақпыз, көп ондай ұсыныстар. Дайректі ашып қарасаң кілең реклама қанша тұрады, мынаны салып бере аласыз ба, ілтимас маған құтлықлап берің, туған күніммен мынандай қылып жіберің. Кейде оқылмай қалады. Мысалға мен өткенде туған күнім болды, мен Таиландта болдым. Контент түсіп кететін болғаннан кейін мен ешкімдікін салғам жоқ, құтлықлауларын. Бірақ общий рахмет айтып видеоға салдым, ол загрузка болмай қалған. Біраз адам өкпелеп, сен құтлықлап ек қой, бірақ мен салмадым ғой деген өкпегенелер де батыр. Өзіміздің қадырдан қуатам өкпеледі. Сөйтіп түсіндіріп айттым, Қуатжан, келімде есат жоқ, ешкімдікін салғам жоқ базарленасын. Әйтеуір дұрыс жағынан түсінің, сондай бір шетелде жүргеннен кейін адамдар көрмей өтіп кетеді, қойш, бәрі поздравление өтіп кетті дейді, аудиторияға ешкім итібар бермей қалады. Сол себеплі мен көп адамның туған күнін салғам жоқ. Болмаса, инстаграм қатып қалатын еді поздравлениеден. Өткен жылдар көрген шығарсыз, уже лимит толып қалды, бәрін добавить ете береді. Сондай. Бұл негізі біз көрсетуімізді басылған уақытымызда бұл ашықтан-ашық сөйлесу деген зат сәл жаңалық еді. Қазіргі уақытта жаңалық емес болып қалды. Себебі біраз көрсетулер дейміз бе, біраз осындай түсірілулер құласы оған өтіп кетті. Енді бұл да жаңалық емес болуы мүмкін, бірақ сонда да ашықшасын білейік. Қандай, бағасы қандай, посттың, релстің бағасы қандай, историяның бағасы қандай. Енді, мысалға, егер ол үлкен организация болса, я бірдей бір жақсы, бір сондай бір мақсулат болса, мысалға, ертең келешегі бары көрініп тұратын, сонда нелер болады ол? Мысалға, лентаға 10 миллион постоянды қалу. mesela bir ayga koyup, o 5 milyon, o men nege onday dep ne atkanlarga özderi bilet, o menin auditoriyam, menin karap atkan adamlar, men özüm bileme kaylegen zatım salama. Süytip baga koyuldu. Historiyaga kelsek, historiyanın anık nesi joq, birak köbünese so 500-600 mingmen bir sotkiga koyup berip atırmız historiyalardı. Endi o bu zat negiz bu zatni aytpau kerak. Sen üçün koy endi bawırım. Sen soradın, senin intervyuň, ýagny aytkanda передачаң кызык болсун деп мен де ашылып атман. Өзүңнөн да көмөк болуп атыр. Айтор агам деп сыйлап атсаң, сол үчүн мындай бирок эч кимге айтпайман мен. Сол үчүн тек атыбыда болгон мен аркайын сөйлөй аламан. ATV SHOW, ATV SHOW, ATV telekanalında ATV SHOW.